Үйіңізге яқшылық, бәлі теле қараушылар эфирде қараша шеркеші үкіметлік телерадио компаниясының ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Біздің республикада Киру-Кавказ федералық округында президенттің вәкілшісі Юрий Чайка йоқлады. Республикамыздың 100 жылдығының қалыбында Черкесікте Юма мешіті ашылды. Роман газеті «Адабиат» журналында Қараша Шеркеш Республиканың халық язушысы Иса Капаевтың шығармалары баспаландылар. Озған емода Қараша Шеркеш Республиканың башысы Рашид Семрезов әдетінше елдің соңында озғаратаған ашық эфирде болды. Бұй елуғыз бұзым телерадио компанияның Мекканында озды. Толы хабар бұзым алдыдағы репортажда. Йортымыздың әдемлерінен 200-ден артық сұраулар түскен. Елбетті бір сәттің ішінде салай сұрауларға толы яваплар берме бек қиын. Ама башымыз еңде өткір сұрауларға яваплама шалысты. Күн ясығында сұрауларды алатаған әдемлер бір тақиқатын шаймай, оларды язып тұрғанлар. Пресс-службадың құлықшысы Надежда Жвакинадың айтуына көрі, сұрауларды балалардың өзлерді ебергенлер. Рашид Борисбеевич, ясық көнілерге деді балаларға да тен яваплады. В первую очередь я хотел бы поблагодарить вас, Светлана, весь коллектив ВГТРК за такую возможность, которую мы каждый год имеем в плане того, чтобы провести прямой эфир с жителями нашей республики. Если говорить о годе уходящем, конечно, он был непростой, очень ответственный. Непростой он был и для всей нашей Российской Федерации, для всей нашей страны. Но в то же время мы продолжили активно заниматься решением социально-экономических вопросов и тех вопросов, которые перед нами, перед властью сегодня ставят в первую очередь население республики, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И я считаю, что нам, конечно, очень много что удалось сделать, но в то же время есть еще вопросы, они всегда остаются, которые нам надо будет решать. Ашық эфирді бізім телерадиокомпаниядың башысы Светлана Каязиева ергістеді. Ең басты Рашид Темрезов, өте атырғын 2022 ел бізім республика қайдай болған ақында айтты. Я и мой коллега тренируем более 90 детей. Прошу вашего содействия в приобретении нового для нашей спортивной школы борцовского ковра. Вот такая вот просьба у меня. Спасибо, я услышал. Я вот хотел бы еще раз обратить внимание на то, что сегодня с нами также на, как Светлана уже сказала, с нами на прямой линии присутствуют и министры, и все члены правительства, и главы городов и районов, которые на такие вопросы, где более так профессионально и более погруженно ответят, готовы отвечать на эти вопросы. Но то, что касается вашей просьбы, в первую очередь я хочу вас поблагодарить за ту работу, которую вы проводите, работу с нашими детишками. Конечно, меня сейчас слышит и мэр города Черкесска, и министр спорта. Я думаю, что в ближайшее время этот вопрос будет обязательно решен. Әлбетте, бәрі сұрауларға да айрым ес бермей керек болады. Спортқа бізім юртта икон ес берледі, ама Рустам Шевхузов, Черкестің 6-шы мектебінің тренері, олардың балаларында күрешшілерге керекли киіз де йоқ дегенде, солық киіз алынды. Карданик Станицадың яшаушысы Фатима Иркеновадың сұрауына яуаплап, Украинада әскершілік қызметлерін қылған адемлердің әйелдеріне яңы елға 20 мың мәнет ақша берлігі қақында айтты. И вы знаете, я получаю много подобных вопросов в последнее время, обращений от жителей республики. В основном это касается жителей сельской местности, которые говорят о том, что это касается и станицы Исправной, и станицы Кордоникской, и села Дружба, и многих других населенных пунктов, где действительно вызывает обеспокоенность закрытие, ну как в обращениях я слышу, это закрытие дневных стационаров.
На самом деле о закрытии дневных стационаров речи не идет. Есть вопрос о переводе круглосуточных стационаров в дневные. И при этом, чтобы районные больницы, там, врачебные амбулатории продолжали обслуживать. Бек көп сұраулар адамдардың саулықларын сақлауға бағысланған еділер. Түрлі ерлерді медицина құлықшылары, ет бейтаңлары біздің ертің яшапшыларын қиландырады. По вашему поручению мы очень внимательно относимся ко всем вопросам здравоохранения. И действительно, никакое медицинское учреждение в республике не закрывается. По Исправнинской. Там действительно сложилась проблема с врачами. Один доктор по возрасту ушел с работы, второй, к сожалению, болен тяжело. Это были очень добросовестные доктора, проработавшие многие десятки лет. Но в настоящий момент работает программа «Земский врач» и активно очень ведется работа в этом направлении. С января месяца выходит на работу новый доктор в станицу Исправную. Сейчас выезжают ежедневно терапевты два раза в неделю. Помимо этого, вы знаете, мы недавно получили новые машины скорой помощи. Вот главному врачу дано поручение выделить новый автомобиль скорой помощи. Рашид Темрезов тағы да бір қуанышлы хабар ақында да айтты. Тезден Черкесті біздің заманға келісілі балалар үшін санят мектебі ашылайық. Айрым сұраулар социалық яшауға басланған еділер. Суыман, елулықпан халқты әжетсізлеу, газды өткөру сұрауларды, яңы үйлерді құру, әдемлерді ескі меканалардан яңыларға көшіру. Республиканың басшысы 2023 елдің басына дейін автобуслардың еруінің картасын яңыртпаға керек ақында айтты. Подготовлены все необходимые документы, запросы на лицензирование. И у нас задача, которую я озвучил, ее никто не отменяет. С 2023 года футбольный клуб «Нарт» вернется в профессиональный футбол, что за собой, конечно, обязательно приведет к тому, что мы разновозрастные детско-юношеские спортивные школы будем возрождать. Әлбетте көп сұрауларды басшыға да еткермей, орынларды шешпей болайық еді. Сол затты да ерлі басшылар естерінде тұтпаға керекілер. Фарида Сидахметова, Альбина Ланкова, Ислам Урумов, соң хабарлар. Узған имада бізің республикада Кирокавказ федералық округында президенттің вакыл елшісі Юрий Чайка йоқлады. Юрий Чайка мен Рашид Темрезов арасында екі яқлы елғы созды. Оның барысында 2022 елда республикадың социал-экономикалық өрленуінің тамамлары соғылдылар. Узған мерекелі ел бізге бек етімісілі болды деп белгіледі сөзінде Қараша Шеркеш республикасының басшысы Рашид Темрезов. Біз Россияның президенті ем правительствасымен салынған борышларды заманлы толтырып барғамыз. Республиканың юзилығына регионымызда біргесек социалық объектлер ашылғаннар, деді Рашид Темрезов. Сонымен біргесіне Рашид Темрезов Юрий Чайкамен бірге инновациялық парклардың ашылуында тергеді. Бүгінгі күнде Россия Федерациясының правительствасы Кирокавказ федералық округында сосындай проектлерді яшауға ендірілуін алдышы етіп салады. Сол оқ күн Черкесікте көп сақланған амалама Юма мештің торжествалы ашылуы да озды. Оның ашылуынан толы хабар бізім алдыдағы беруде. Республикамыздың юзилығының қалыбында оның бас қаласы Черкесікте иконем ерасықлы Юма мештің ашылуы ерлік халқларға икон қуанышлы іс болды. Сосы қуанышты бөлмеге деп юртымыздың барды қалаларынан, ем районларынан көплеген адемлер йылған еділер. Сол белгілі амаламаға деп Кирокавказ федералық округында Россиядың президентінің вакыл елшісі Юрий Чайка да келген еді. Мечеть станет одним из самых крупных священных мест. Сосы мешіт Салой Кирокавказда ең икон мешітлердің бірісі болады. Бұл үстің бажарлығы власть органдарының ем ерлі ямағашылықлардың біргелес ісілесуі арқалы болды, деді өзінің сөзінде Юрий Чайка. Дело развития Карачаево-Черкесии. Бізім көп мүлетлі Қарашай Шеркеш республикасында тіл бірлікте, емдослықта түрлі дінлердің, мүлетлердің адемлері яшайдылар. Ең икон байлық ол бізім адемлеріміз. Бұл икон құрылыста юртымыздың әрбір адемнің үлісі бар, деген дайтты регионымыздың тамадасы. Сосы істің манелігін белгілей келіп, Қарашай Шеркеш республикасының басшысы Рашид Темрезов тағы да бөлек неше бір яңылықлар ақында да білдірмеге асықты. Мы приняли такое решение. БС сосы игі елда соңы тұл. Ендігісі республикалық орталығында медреседің құрылысын бардырмаға ойланамыз, деді Рашид Темрезов. Которую мы начнем в следующем году.
Келген сөйлеген адемлердің барысы де сосы Юман мештің ашылының манесі тек мұсылманларға тұл, барды яшаушыларға икон манелігі ақында белгіледілер. Сегодня большой праздник для нас, долгожданный. Адемлер сосы Аллахтың үйіне жүрегін ашып дуа етпеге, кешіру тілемеге, тілеклер салмаға келеділер. Әрбір юма намазыңды еткенінде біз Аллахтан тілеклерімізді қабыл етіп алған сағынамыз. Егер адем мұсылманға боршылы затларды етсе, бар затты ару болақ, деді Исмаил Хаджи Бердиев. Әр заманда да ата бабалардан алып, мешіт өзінің бас құлығынан басқа маданият білімлендіру борышларында толтырған. Бұл зат сөзсіз де бүгінгі күнге де келісілі, деп белгіледілер ілған қонақлар. Мечет – это дом всемогущего создателя на этой земле. А безусловно, джума мечет – это большая радость не только для жителей Карачаева-Черкесии, но и для нас, мусульман, Ставропольского края и Северного Кавказа. Ашылынған яңы юма мешіт имам Абу Ханифадың атын жүргістеді. Икон мешіттің 4-50 метрлік бейкілігі болған минералары бар. Мешіт өзінің ішіне 7000 адемлерді сыйдырмаға деп қарарлайды. Оннан да артық салы қаралдысын еске алсаң, байрам күнлерде намазларын 20000-нан артық адем қылмаға болақ. Оның қаралдысында тыншайу ер, балалар майданы М2 фонтан ерастырылған. Мешіттің төгірегінде адемлерге еңіл болсын деп көплеген автокөліклер салмаға да ерлер бар. Алимат Матакаева, Мурат Жанкезов, Расул Бердиев. Соңғы хабарлар. Торжествовала амаламадан соң тағы да бір белгілі іс болды. Ислам дінін өрлендіруге, мүлдетлер ара, дінлер ара, тіл бірлікті, емдослықты беркітуге кіріскен үлесі үшін Керу Кавказдың мұсылманларының орталығының етекшісі, Қараша Шеркеш Республикасының мұсылманларының дін управлениесінің башысы Исмаил Хаджи Бердиев Юрий Чайкаға умма алдында өрметі үшін деген бірінші дережелі орденді ұзатты. Сөйлі болса рекламадың заманы, соң студиямызға қайтармыз. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск, 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск, 17 по 21 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача защиты Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты, как никогда, важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете «Радио России. Карачаево-Черкесия». В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на «Радио России» открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой.
Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулаве. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі ғазбырғылана тартып бұжары мұрат барды. Черкеск хабыз ғоғы медейш зубейтім зағызы көжініға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканнабын құрылысы басланяқ. Абаза район ақыт көрпінула адзы ағазадра көріц айбзи хара қызлы. Еге амлю көрі аша ахчырала анхаракуа ауқшид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Яңларда Қарағысайының басында бізім қыралымызда Россияның батырдың күні белгіленді. Сондай батырлердің бірі сақында бізім беруімізде. Ноғай районының яшаушысы Ашгерей Джагапиров 1986 жылда қырал алдында қызмет қылып, әскершілік службасын бардыратан болған. Чернобыльдегі атомлық электростанциясында болған бале қазасы ақында хабарды ол сол күн есіткен. Мен срочный службадым Одессада. Бір ел служит еткенім. Сол заманда взрыв болды да, сонан не тастадылар анда. Чернобыльге. Онда барған Найманов Артур барған. Анау Найманов Каплан барған. Алям Кикич барған. Ну, срочниктерді айтамын. Олмаса, онан басқа сверхсрочниктерді бар. Межі Валияр бар, кім бар, Баракай Толик барған. Найман врач барған. Біз онда басына дизелист электрик болып бардым мен. Свет жоқ еді. Свет қаранет тұрды онда. Сайнет. Онан оператор КПП болдым. Онан химик разведчик болдым. Сондай, не да, 10 километр өз зонада қарайын еткеміз. Вокруг Чернобыля. Адамдарды выселе еткендер, 30 километр өз зонада ешкім шығарған елдер соны енді. Местің арешім етен. Батырлық орденінің иесі Ашгерей Джагапиров икона елдің басы, ол 11 баладың атасы. Өзінің ян қосағы Ерке ханымен бірге олар игі тәрбиелі, ақылы балаларды өстіргендер. Бүгінгі күнде олардың жиендері де бар. Көплеген сауғаларға да қарамай, Ашгерей Джагапиров өзін батыр деп бірде санаға жоқ. 2000-ші жылдарда алғанмын мен оны. Елсін батпис еткен. Сол заманда алғанмын. Қайда мұндай иконасы жоғын? Положение срочной службы да служит еткенбіз. Олег, мне сенде адамларды мне бүгінгі күнде икон батырлык еткен деп санаймыз біз мне барда қырамыз. Сен өзің қалай қарайсың, сонда икон батырлык еткен деп санайсың өзің? Мен санамаймын ондай батырлыктен деп. Мен қайдым положение срочной службамда неміз деп долықтып айтылады да, сол долықтып деп береді анық. Армияға. Берген болсалар, сол бос толтырдың ба? Енте болса, енте бар иә машина. Түнеуінлерде Россияның батырының күнінде Ашгерей Джагапиров Қараша Черкеш Республиканың мүсіреу хатымен белгіленді. Бізім арамызда сосындай көкіректенбеге сүймей таған тынышлы, ама елге керек заманда көкірегін алдыға шығарып баратаған адамдар аз толар. Сол батырлер арқылы көгіміз ашық ен бұлтсыз болып қалады. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Роман газеті әдебиет журналында Қарашай Черкеш Республикасының халық язушысы Иса Капаевтың шығармалары баспаланды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Россиядың икон баспа амалларының бірісі Роман газеті әдебиет журналы қыралымыздың белгілі язушылардың асарларын баспалайды. Бұйыл Роман газетасына 95 жыл толады. 30 жылдан артық заман газетада Керу Кавказдың міллет авторлардың язғанлары баспаланмағанлар. Журналдың қарашайының номері болса, Қарашай Черкеш Республикадың халық язушысы Суынның ұлы Иса Капаевтың яратушылығына бағысланды. Бұ игі хабар ақында біз язушыман тел соғып хабарластық. Елдің соңында әлемет заттар болатаған. Бұл Москвада шығатаған айтылған журнал Роман газета дүн ноябір номерінде
менім Қарабатыр деп аталған проза ентігім баспаланды. Сонда қобысшы Йолманбет Йома-Йо деген повестілер, Қарабатыр болман сабантой реклама тауық сатып аларман деген хабарларым кірістілгенлер. Айтпа керек, тек қобысшы деген повест бізде Россияда ем басқа тысқыраларда етінші кере баспаланады. Сол зат мына менім сөз шығармамның икон манесі бар екен білдіреді. Хабарларда, Россияда да, тысқыраларда да алдын шыққанлар. Менім ойымша, бұл зат бізім ноғай әдебиятқа икон етіміз. Маға да сүйініш. Язған затлар керек ақында білдіріледілер. Роман газета деген журналда мені 30 елден артық Керу Кавказдан міллет язушылар шықпаған. Ендігі мені бізім ноғай адабиятта сондай зат болды. Айтпаға адабиат критикасы, язушылық ямағат, ноғай язушыдың яратушылығына дайымда икон есем баға беріп тұрадылар. Иса Капаевтың шығармалары бойынша баленше мақалылар, рецензиялар, әлбітергеу кітаплар шыққанлар. Роман газетасында баспалану бізім язушыдың яратушылығы Россиядың көп мүлетлі адабиятының өрленуіне икон номай үліс екен шатлайды. Тағы да сейірлі хабар келді. Менің қолыма кенж еріклер, ноғайша яс еріклер деген түрк тілде шығатаған журналды етки қолыма еткерділер. Түркиядан әкелділер. Сонда менің көкбөрі янлы ноғайман деген ентігімнен үзіклер, берілгенлер көк юлдызлар ақында таварықларды, енгімелерді шығарғанлар. Шығармаларды бізім досымыз Мұрат Камил Сүтбаш түрк тіліне қосырғын. Бізім досымыз, ол көптен бері Ноғайшаға, Ноғайшадан түркшеге де аударады, Ноғайшаға да көпзатларды аударады, бізім язушылардың шығармаларын баспаға әзірлейді Түркияда. Сонда икон іс жүргізді. Сол зат қуандырмай болмады. Сізге де сол зат қуаныш болар деп ойлаймын. Рабет Кукова, соңғы хабарлар. Зейдулла Аджибайрамов Дагестан Республикадың Ноғай районының ерлі мүлет маданият автономиясын етекшілей тағаны бірнеше ел болады. Автономиядың алдыға салған эсаплар ақында ол бізім журналист Рабет Кукаваман бөлісті. Бу борщты мага тапшырдылар жашкөлдөр. Балер теперь дазоку ол заманда ятман ярып көсүн Жанболат Казымагамбет Зейнадинович. Мага тапшырды улук бек ауыр мен өзүм билемин олар кайтып жүрөтөнлөр. Узакта биздин бүгүн кайда жашасак да, Дагестанда жашасак да, Карача, Черкесия бүгүн биздин ноғайларыбыз 6 субъектте жашайдылар. Біріншілей біздің тілімізді, тарихымызды, ойтпа тарихымызды. Соның себеп біз қатынаспат тақымыз бәр регионларда да. Бір-бірімізге салам берейік. Әлі электроникті да әлі көп, күшілі. Шо келі алмасақ та жері интернет берейік бір-бірімізге. Мұны яңыларда Тереклейде районы центр, Нагайск районында бірінші фольклорный фестиваль балаларға болды. Онда 5 регионның елдер. ФНК көп құлық еттілер, бізді менде өзім орынбасары, Президенттік үшіншісі Советі Валерий Сепешев Казаков орынбасары бірге құлық етіп, балаларымызды қалай сүйінішке келдік. О, балалар бірде мұтпайық. Көп болмыс Ставрополь крайының Нефтекум районының Навкус артизиан ауылынан яз суретші Ислам Курманов Қобан ноғайын еқлады оның суретлеу өнершілігі ақында Рабиат Кокова хабарлайды. Суретші ол халықтың көзі, халықтың үйрегі. Ноғай мүлеттің яс суретшісі Ислам Курманов даңқ ызлейтанлардан тұл. Оның суретлеу өнері халықты даңқылайды, халықты сыйлайды, халықты үрметлейді. Егер менім суретлерім яс өспірдің үйрегін қозғап, патриотлық сезімлерін уянтса, оннан артық маға керек тұл, дейді Ислам Курманов. Мен оқытушы болып жүрмін, Нефтекумский художественный школасында, қаласында.
Мен балларды оқытам, кішкей балларда бар, менде иконнерде бар. Со балларды мен үйретемін жасамаға, основном графикада, рисунок, живопис сондай затларға. Мен өзім оқығам, Ставропольский художественный училище атқарғам. Сонда оқыған заманда сол затлар маған данныйлар келді маған. Мен сау болдап айтамын, менің преподавательдеріме Ставропольский художественный училищеде Ахременко Петр Пафиричке айтам сау болыңыз деп, менің учителіме. Тағы да Соколенко Алексей Егорович, менің оқытушым, оларда оқыған мен. Мен художниктер заслуженный, художниктер России олар, член Союза художников. Біреуісі уже тайған Алексей Егорович Соколенко. А Петр Пафирич әлі шлейді художественный училищеде. Соларға сау болып айтам. Кішкей заманынан алып, мұны бір 10 ясынан алып, жасап басылған, анна мұнан картинкалар қарап жасайды әнім кішкелей. Сол заманда, школада үйрегін заманда, менің сұрайды, кім болыңасың? Мен айтам художник боларымды сөйтіп ойнап айтып айтқан едім. Сөйтіп болатыр әлі, сондай яшамды солай болатыр. Мен сол затты жасап, қайтып қарап, нетіп, кітаптан неден срисовать етедім. Сондай менің затым бар еді. Әлігі мен өзім рисовать етемін, өзім Ноғай халқының яшауын, әдетлерін, орнаментларын етек боламын, бұрынғы болған затларымды көрсетек боламын, өзім құлығымды сөйтіп жүргізсем, көрсетек боламын, өзім Ноғай халқымызға менің мұрат қалсын деп ойлаймын деп, біздің Ноғайларға қайтып айтайын, яшауым былай кетпесін деп, мұратлар етек боламын өзіме көре. Суретшідің хан, едіге, шөлді туғанлар, барысы заманлышы, тағы-тағы басқа құлықларында икон философиялық ой. Ислам Курмановтың суретлері адемнің басына ой саладылар. Асығысылы яшауда бір тақиға тоқталып, есіңді ейіп, алдыға басқа көзлеріңмен қаратадылар. Айтпаға Ислам Курманов яс болса да икон үстінгілерге еткен адем. Ол Москва қаласында озған балинші выставкаларда қатнасып өзіне есеттірген. Краснодардың Кобан үкіметлік университетінің Ставрополь қаладың филиалының суретлеу графикалық факультетін бітіріп, 16 елдің бойында Ислам Курманов балалар суретлеу мектебінде әрекетлейді. Ясадемде тағы бір өнершілік ұрлығы түртіп шыққан. Калем сынап, Ислам енді ятлаулар язып басылған. Язып басылған Ставрополь оқыған заманда барғамыз затқа, Москваға барғамыз. Біздің жерлерден Ставропольский райдан кеткен заманда практика жібергенбізді Московский облысқа. О заманда біздің Ноғай халқымызға тартылдым, сағындым, сонымен ол зат яздым, жатылау ошылап яздым бірады. Сол заманнан жазып бастадым, сол менің затым еді. Сол күннің бір жатылауымнан кетті ол менің. Бұлыңызге оқып естіресіз? Мен ошылып оқиым бір жатылауымды, сол жатылауды мен жазып. Первый начальный мем ятлан, а это им ошалап, узим ноголардан тура. Он название со степь, ноголардан тура. У нас он ноголша ухом. Степи Ногайской светит ярко солнце. Я слепну и горька моя слеза. Забыли мы про наших предков, про славные ногайцы времена. Когда ж проснется мой народ, когда раскроет он глаза. Однажды мы проснемся в славе, как в те былые времена. Орды великие сыны отважно рвутся в бой. Лишь вечный зов родной степи заманит их домой. Заманит запахом полынь красивая земля. И лунный свет, знакомый нам, сияет до утра. Елтырады күннің көзі, ноғайымға Навруз келді. Берді азымын құтылады суықлар, байрамыз бан құтылайым ноғайды. Арғымағым шаптырамын шөлімде, телбегіді еберемін тарттырмай. Аттың үстінде күресіп, ақ білекке жиналды табан тіреске яслары. Мен туғамын ноғайымның елінде, қайғылармын күреседі көп халқым. Көрсетсіңдер дүнияға өзімді, ыссымаға ноғай шөлдің жерлары. Ұмтылдым ақ жүректен айтпаға, ноғайым деп шөл тауысын бермеге. Тартылдым саға менім шөлім, қиналдым ұзақ ерге кеткенде. Сағындым сені менім шөлім, елемігін Юсан берген иісін. Шақырады кетпеніз деп ауысқа, ойланады денгершігім ауылға. Ар адемнің ел заманымын озғарады. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру, мен болсам сізбен аманласамын, келе атырған Юматек, игі хабарлар әкелсін, яқшылық паңалыңыз.
Бүгін қарағыс айының 19-нда Қараша Шеркеш Республикада күн бұлтлы, ямғыр, Шеркес қаласында кеше 1 градус, күндіз 3-ге дейін көтерілмек. Ноғай районында қарман ямғыр, кеше 1 градус, күндіз 3 градус ыйылы. 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+.